туған елге тағзым өлкетанулық зерттеу экспедициясы аясында Шығыс Қазақстан өңіріне Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары әлемнің ең үлкен құрлығы болып саналатын Евразияның кіндігіне табан тіреді. Экспедиция жетекшілері мен оқушыларымыз Евразияның кіндігіне қойылған тас белгіні ұстап, үлкен бір әсерге бөлене алды. Сондай-ақ Жидебай ауылы ұлы ақын Абайдың туып өскен жері ретінде жақсы танып білеміз. 19-шы ғасырдың ортасына қарай Жидебай төңірегіндегі Борсықбай, Барақ, атты шұрайлы қоныстарды ел билеуші Султан Құнанбай Өскенбайұлы емденіп өз қыстағы етіп алған. Құнанбай аталған мекенді емденумен қатар өлкенің дамып өркендеуіне де мән берген. 1885-1892 жылдар аралығында Жидебай қонысы Құнанбайдың ұлжаннан туған кенже баласы Оспанның еншісіне тиген. 1892 жылы Оспан дүние салған соң қасиетті қоныс Абайға бұйырады. Сол мұражайды зерделеуден оқушыларымыз рухани байи түскені анық. Бен белгіленген Абай атамыздың арғы бабалар бес атасы жазылған. Оның ішінде бірінші Олжай, Айдос, Ырғызбай, Өскенбай, Құнанбай.